Түркістан облысының жыл үздігі анықталды. Білім саласында талмай еңбек етіп жүрген Айдос Қуатов 2022 жылдың үздік ұстазы атағына ие болды. Ол Кентау қаласындағы білім инновация лицейінде биология пәнінен сабақ береді. Оның білім беріп жатқан оқушылары халықаралық олимпиадалардан жақсы көрсеткішке жетіп, шетелде оқып жатыр екен. Ұстаздарға қажымас қайрат, талмайтын бір ерік жігер тілеймін жалпы. Өйткені ұстаздық енді шын айтқанда жүректен шықпаса өте ауыр жұмыс. Егер шынымен жүректен шықса, оқушыларда да жалпы қоғамда оны сыйлайды деп түсінемін. Салтанатты жиында білім, мәдениет, денсаулық, спорт сынды 43 номинация бойынша үздік мамандар марапатталды. Облыс әкімі Жастар қашанда еліміз бен өңіріміздің дамуына өз үлестерін тигізетініне сенім білдірді. Түркістанның дамуына үлес қосып, киелі мекеннің көркеюі үшін тынбай еңбек етіп жатқан сіздерге алғысымыз шексіз. Біз сіздер секілді көшбасшылар мен қайраткерлер мен бірге жаңа Қазақстанды, жаңа Түркістанды дамытамыз. Марапаттарыңыз құтты болсын, отбасыларыңызға амандық, жұмыстарыңызға сәттілік тілейміз. Шара барысында облыстың дамуына үлес қосып жүрген жандарға дипломдар мен сыйлықтар табыс етілді. Сонымен қатар еңбек адамдарына арнап республикаға танымал әншілер мен өнер ұжымдары концерттік бағдарламасын ұсынды. Әсел Мәлік, Мирас Ашенов, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.